Еліміздің солтүстігінде шенеуніктер президенттің жолдауын іс жүзінде емес, қағаз жүзінде ғана халыққа түсіндіріп жүрген сияқты. Олай дейтініміз, ауыл әкімдері жолдауды түсіндірмей жатып, жоғарыдағыларға есеп беру үшін халықты күштеп суретке түсуге үгіттейді екен. Тұранғұл ауылының әкімі Бибігүл Ермекбай, бәріңді жермен жексен етемін деп, Атамекен Агро Есіл серіктестігінің қызметкерлеріне қоқан-лоқы көрсеткені үшін бүгін тәртібі қаралды. Я зашла и говорю, приглашай, я подожду. Ну, вот они пошли звать. Зашли человека три, наверное, примерно человека, и говорят, остальные не хотят идти. Я могу сказать, что послание президента, зачитывать, да, сказали, но не хотят идти. Меня вот это оскорбило, я сама кто пошла звать. Нет, нет, отрицаете, нет. Что вы там кого-то порошок стирать хотели? Нет, просто мне так получилось, что естественно, реакция, не знаю, что ты приглашу. Тәртіпті кеңеске Тұранғұл ауылындағы серіктестік өкілдері шағымданған. Сонда ауыл әкімі Бибігүл Ермекбай жеке меншік аумаққа емін-еркін кіріп жүреді. Сондағы қызметкерлерге бұйрық беріп, ойына келген жасап жүрген көрінеді. Мемлекеттік қызметкерлер этикасын бұзған әкімнің өзі де мойындады. Тәртіпті кеңес жиында дұрыс істемедім деп бармақ тістеумен болды. Сол үшін этика жөніндегі кеңес мүшелері Бибігүл Ермекбайды жұмысынан босату туралы ұсыныс жолдайтын болды. И сегодня целый коллектив настроили против президента. Ұжымды президентке, мемлекеттік органға қарсы қойып отырсыз. Бұл бір ауыз сөзіңізге ғана байланысты айтып тұрмын. Жолдауды түсіндіру жоспары бар. Ақпараттық насихат тобы келіп түсіндіреді. Сіз бәрін тек бүлдірдіңіз.